Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы «Інім мультфильм көреді». Бүгінгі сабақта шағын мәтіндегі жиі қолданылатын сөздерден құрастырылған қарапайым фразалардың сөйлемдердің мағынасын түсінесің. Ендеше сабағымыздың жаңа сөздерімен танысайық. Ертегі, мультфильм көреді, қызықты. Жаңа сөздерді дауыстап, менімен бірге қайталаңдар. Ертегі, мультфильм көреді, қызықты. Оқушылар, жаңа сөздерді есте сақтаймыз. Енді тапсырмаларға көшейік. Мәтінді оқы, сұрақтарға жауап бер. Мәтінді менімен бірге дауыстап оқыңдар. Менің інім бар. Ол сурет салады. Менің қарындасым бар. Ол алдар көсе мен бай мультфильмін көреді. Мен ертегі оқимын. Ертегі қызық. Мәтіндегі ақпараттарды түсінсек, сұрақтарға жауап іздейік. Сұрақтар. Сен ертегі кітап оқисың ба? Қандай ертегі қызық? Сен мультфильм көресің бе? Сен қандай мультфильм көргенді ұнатасың? Жауаптарың дайын ба? Ендеше тексерейік. Бірінші сұрақ. Сен ертегі кітап оқисың ба? Жауабы. Иә, мен ертегі кітап оқимын. Екінші сұрақ. Қандай ертегі қызық? Жауабы. Жануарлар туралы ертегі қызық. Үшінші сұрақ. Сен мультфильм көресің бе? Жауабы. Мен мультфильм көремін. Төртінші сұрақ. Сен қандай мультфильм көргенді ұнатасың? Мен алдар көсе мен бай мультфильмін көргенді ұнатамын. Жарайсыңдар оқушылар, сұрақтарға дұрыс жауап бердіңдер деп ойлаймын. Сюреттер бойынша сөйлемдер құрап жаз. Тапсырманы орындап болдыңдар ма? Ендеше тексерейік. Әлібек кітап оқып отыр. Дана мультфильм көріп отыр. Саша сурет салып отыр. Анель гүлді бояп отыр. Әсет кеме құрастырып отыр. Жақсы оқушылар, бұл тапсырманы да дұрыс орындадыңдар деп сенемін. Енді келесі тапсырманы орындап көрейік. Сөйлемдерді дұрыс құрастырып жаз. Оқушылар, бұл жерде сөйлемдердегі сөздердің орны ауысқан, ал сендер оны дұрыс құрастырыңдар. Жауаптарың дайын болса, тексерейік. Мен мультфильм көремін.
Ол сурет салады. Сен кеме құрастырасың ба? Інім суретті бояйды. Қарындасым ертегі оқиды. Ертегі кітап қызық. Жарайсыңдар оқушылар, бұл тапсырманы да дұрыс орындадыңдар деп ойлаймын. Мәтінді оқып, жанрын анықта. Ерте-ерте-ертегі аңыз қылған, ән қылған. Кел ертегі тыңдайық, ата-бабаң қалдырған. Баянғали Әлімжанов. Мәтінді тағы да бір рет дауыстап, мәнерлеп қайталаймыз. Ерте-ерте-ертегі аңыз қылған, ән қылған. Кел ертегі тыңдайық, ата-бабаң қалдырған. Тапсырманы орындап болдыңдар ма? Ендеше тексерейік. Әрине, белгілі бір ырғақпен оқылатын мәтіннің жанры бұл өлең. Жарайсыңдар оқушылар, мәтіннің жанрын дұрыс анықтадыңдар деп ойлаймын. Енді келесі тапсырманы орындайық. Суретте қандай мультфильмдер бейнеленген? Анықтаймыз. Жауаптарың дайын ба? Ендеше тексерейік. Бірінші суретте етік киген мысық мультфильмі бейнеленген. Екінші суретте Маша мен Аю мультфильмі бейнеленген. Және соңғы үшінші суретте Алтар көсе мен Бай мультфильмі бейнеленген. Оқушылар, барлығымыз осы мультфильмдерді көрген шығармыз. Және тапсырманы дұрыс орындадыңдар деп сенемін. Ал біз осымен сабағымызды қорытындылаймыз. Бүгінгі сабақта шағын мәтіндегі жиі қолданылатын сөздерден құрастырылған қарапайым фразалардың, сөйлемдердің мағынасын түсіндің. Бүгінгі сабақтан алған білімдеріңді қайталап, жаңа сөздерді жаттап алыңдар. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңдар!